Елордада алғаш рет ән кешіне жасанды интеллект қолданылды. Компьютерлік сана мен сазды әуен музыкант Мақпал Жұмабайдың ертен деп аталатын концептуалды концертінде тоғысты. Яғни сазгердің әндерін жасанды интеллект суретке түсіріп, туындының мазмұнын картина арқылы көрерменге ұсынды. Сахнада 20-ға жуық ән шырқалып, оны кәсіби әртістер сүйемелдеді. Композитор бұл кеш арқылы ертеңге деген сенімі мен үмітін жеткізгісі келіпті. Ән кеші тұтастай бір идеяға бағытталған толыққанды қойылымға айналды. Айта кетейік, Мақпал Жұмабай бұған дейін Лондонда және еліміздің бірнеше қаласында осы сынды ерекше ән кешін өткізген. Барлық әндер бір тақырыпты ашуға бағытталған. Бұл жердегі тақырып ертең деп аталады. Ертең әрі алаңдататын, біздерді әрі алаңдататын, әрі аз да болса белгілі, әрі сонымен қатар аз да болса үрей толы бір белгісіз шақ. Орындаушы өзінің осы ертеңге деген ойын бөлсет. Сахнаның артындағы LED TV-дағы суреттерді көрген болсаңыз, сол суреттердің бәрін жасанды интеллект жасады.